Эфирде бірінші қарғанды телеарнасының ақпараттар қызметі студияда Қайрат Айдашев, армысыздар. Бүгінгі жаңалықтардан көретіндеріңіз. Облыс әкімдігінде кадрлық ауыстырулар болды. Қарағанды цемент зауытының жұмыс қуаты тағы бір желмен толықты. Қаламызда тұрақ жоқ таксистердің мәселесі шешілмек. Облыс әкімдігінде кадрлық ауыстырулар болды. Облыс әкімі Бауыржан Әбдішевтің орынбасары Бейсенбай Жұмабековтің қызметі жоғарылауы бойынша әкімнің жаңа орынбасары болып Жанар Бекбанова тағайындалды. Жанар Бекбанова бұған дейінде жоғары дәрежеде лауазымды қызметтер атқарған. Қазақстан Республикасы президент әкімшілігінің келісімімен Қарағанды облысы әкімінің орынбасары Бейсенбай Қуанышұлы Жұмабеков қызметінен босатылып, Қазақстан Республикасы президент аппаратының ішкі саясат бөлімі басшысының орынбасары болып жоғарылады. Қазақстан Республикасы президент әкімшілігінің келісімімен және облыс әкімінің өкімімен Жанар Рүстемқызы Бекбанова облыс әкімінің әлеуметтік сала және ішкі саясат мәселелері жөніндегі орынбасары болып тағайындалды. Жанар Рүстемқызы облыс әкімінің орынбасары болып тағайындалды. Қарағанды қаласында туған, екі жоғары білімі бар. Жанар Рүстемқызы Бекбанова 1975 жылы Қарағанды қаласында дүниеге келген. Филолог, орыс тілі мен әдебиетінің оқытушысы және заңтану бакалаврын бітірген. Қарағанды облыстық телерадио корпорациясында редактор тілші, редактор, Қарағанды облысы әкімі аппаратының бас маманы, баспасөз қызметінің басшысы, Нұр Отан халықтық демократиялық партиясы төрағасы бірінші орынбасарының кеңесшісі. Нұр Отан халықтық демократиялық партиясы орталық аппаратында баспасөз қызметінің басшысы қызметтерін атқарған. Бұған дейін Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісі аппараты басшысының орынбасары болып жұмыс істеген. Маған осындай сенім артып, лауазымды қызметке тағайындағаныма үлкен рахмет айтуға рұқсат етіңіздер. Мен үшін бұл өте үлкен жауапкершілік. Кейін соңында облыс әкімі Бауыржан Әбдішев жаңа лауазым иелеріне жаңа қызметте жемісті еңбек етіп, табысқа жетулеріне тілек білдірді. Жаңабек Нарф, Олжас Ғаббасов, Гаухар Абдрахманова, бірінші Қараған телеарнасы. Қарағанды цемент зауытының жұмыс қуаты тағы бір желмен толықты. Бірыңғай құрғақ цемент шығаратын нөмірі 5-ші арнаның іске қосылуымен алғаш өнім шығаруына облыс әкімі Бауыржан Әбдішев тікелей қатысып, екі жақты меморандумға қол қойды. Қарағанды цемент зауытының номері 5-ші желісінің ашылу салтанатына 200-ге жуық жұмыскер жиналды. Кездесуде алғашқы сөз алған облыс әкімі Бауыржан Әбдішев өндіріс орны басшыларының еңбектеріне алғыс білдіре отырып, жұмыскерлерге толағай табыс тіледі. 5-ші желіні іске қосу нақты елбасының осы бағдарлама шеңберінде берілген тапсырмаларын орындалу болып табылады. Сондықтан бұл бүгінгі қосылатын желі қосымша 100-ден астам жұмыс орнын 1 миллионнан астам қосымша өнім шығаруға мүмкіндік береді. Ол әрине біздің Қарағанды облысын жалпы Қазақстанда жасаватқан үлкен құрылыстарға өзінің оң ықпалын тигізеді деп білеміз. Сондықтан бұл үлкен мереке, мереке құтты болсын. Зауыттың салыну құны 12,3 миллиард теңгені құраған. Елбасының жол картасы 2020 бағдарламасына орай қолға алынып, бүгінде 115 адамды жұмыспен қамтып отыр. Индустрия және жаңа технология вице-министрі Альберт Раумен, өндіріс директоры Ганчи Леон желінің қосылуы экологиялық тазалықты арттырумен қуат көзін азайтуға мүмкіндік бермек. Сонымен қатар басты жаңалық өнім көлемі 5 есеге артпақ. Line 2011 жылдың қарашасында басталған номер 5-ші желіні қосу ісі аяқталып отыр. Бұл 1 миллион тонна өнімді артық шығармақ. Алар асуымыз бен жетер жетістігіміз әлі алда. Облыс әкімі Бауыржан Әбдішевтің қуанышымызға ортақтасып келіп отырғанына рахмет. 300-ден аса қызметкерді жұмыспен қамтып отырмыз. Тағы да бос орындар болмақ.
Бұл жобаның құрылысын бастамас бұрын Қарағанды цемент өндірісінің жас мамандары арнайы білім алумен қатар тәжірибе алмасу мақсатында Лондон қаласында болыпты. Аман Жанжыманов сол сапарға барғандардың бірі. Бүгінде олар өздерінің біліктіліктерін көрсетуге дайын екендіктерін алға басуда. Сонымен қатар осы құрылыс басалар алдында осы компанияның басшылары бізді өз білімімізді жетілдіру және тәжірибе алмасу мақсатында Ұлыбританиядағы Шеффилд қаласына семинарға жіберген. Әрине бұл құрылыс бабында, құрылыс бойында біз көптеген өз білімімізді жетілдірдік. Сонымен қатар бізге шетелдерден келген мамандар бізге өз кеңестерін берді. Ол да бізге үлкен үлесін қосты. Ендігі кезекте жаңа технологияның арқасында жоспардан бөлек жылына 1,5 миллион тонна цемент артық шықпақ. Әрине бұл енді 2015 жылдың еншісінде. Мақсат Бисенаев, Олжас Кабасов, Гауһар Жұмабай, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қаламызда Қазтрансойл Қарағанды мұнай құбыр басқармасының шығыс кеңсесі ашылды. Жаңадан салынған әкімшілік ғимараттың ашылу салтанатында облыс әкімі Бауыржан Әбдішев пен компания директоры Қайыргелді Қабылдин алғаш лентасын қиды. Жаңадан салынған үш қабатты ғимаратта барлық санитарлық тұрмыстық құрылыс нормаларына сай жайлы асхана мен басқа да кешенді бөлмелер бар. Тіпті еңбекті қорғау мен мемлекеттік тілді оқытудың да сыныптары конференц залдарда қамтылған. Қайыргелді Қабылдин аталмыш мекемені Қазтрансойл компаниясының еліміздегі 7-ші басқармасы болып отырған тілге тиек етті. Біздің компаниямыздың акционері болып 35 мың Қазақстанның азаматтары акционер болып бекітіледі. Жыл сайын компаниямыз өзін өндіріс қаржылық нәтижелерін толық орындап, бүгінгі Қазақстанда ең танымалды табысты компания деп саналады. Қазтрансойл компаниясы елімізге тек қана мұнай өндіріп сатумен ғана танымал емес. Сонымен қатар 2011 жылы Қазмұнайгаздың бекіткен бағдарламасы шеңберінде Қостанай, Көкшетау, Семей және Өскемен қалаларында бірыңғай көп салалы спорттық алаңқайлар салынып, былтырғы жылы Атасу кентінде 170 орындық балабақша халыққа сыйға берілген болатын. Танымалды акционерлік қоғам Қазтрансойл Қазақстан мұнай саласында ерекше орын алады. Бүгін Қазтрансойл компаниясы Қазақстандағы 60% өндірілген мұнай экспорттен және ішкі мұнай зауыттарына тасымалдайды. Бүгінгі компаниямыз біздің Қазақстанның 10 аймағында қызметін көрсетеді. Қазтрансойл Қарағанды мұнай құбыр басқармасы штаты 410 адамды құрап, 810 шақырым аумақ көлемінде қызмет жасауда. Әрине Қазтрансойл компаниясының қаламызға жаңа ғимарат салуы аймағымыздың әлеуметтік дамуына қосқан зор үлесінің белгісі. Мақсат Бисенаев, Олжас Кабасов, Гауһар Жұмабай, бірінші Қарағанды телеарнасы. Құрметті көрермендер, алда шағын жарнамалық үзіліс, көгілдір экраннан алыстамаңыздар. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюкал, Галвин, Херкюль, сауда белгілермен. Торговая марка Галвин представляет эконом-серия профиль Галтек 53 серии. Эконом-система трехкамерных профилей монтажной шириной 53 мм представляет собой качественное и экономичное решение. Если вам нужны внутренние перегородки в магазин, офис, балкон или лоджию, это ваш профиль. Стандартная система «Профиль Галвин». «Профиль Галвин» 60-й серии. Это система четырехкамерных профилей с монтажной шириной 60 мм. Идеально подходит для любого климата и региона. Система «Стандарт» относится к классу А, а значит полностью соответствует современным требованиям к качеству оконных и дверных профилей. А теперь новинка. Серия «Эксклюзив».
Пятикамерный профиль Галвин 70-й серии. Монтажная ширина 70 мм. 5 камер и наличие дополнительного паза для резинового уплотнителя значительно повышают тепло- и звукоизоляцию. Толщина лицевых стенок 3 мм. Помимо белого цвета, профиль Галвин выпускается в 6 цветах. Золотой дуб, махагон, мореный дуб, темно-коричневый, орех и серый. Но и это еще не все. Имеются профили односторонние, внутренние и наружные ламинации всей цветовой линейки. Все профили торговой марки Galvin и Galtech не содержат свинца и на 100% соответствуют санитарно-эпидемическим нормам. Профиль Galvin. Морозостойкий, надежный, прочный. Қаламза тұрағы жоқ таксистердің мәселесі шешілмек. Бүгін кәсіпкерлер ассоциациясы прокуратура қызметкерлермен шағын бизнесін дөңгелетіп отырған мекемелермен кезікті. Осы және өзге де мәселелер жайлы тілші тарқатады. Бүгінде қалада таңның атысымен күннің батысы желдей ескен көліктерден көз ашу қиын. Әрі шаһарда ресми тіркелген таксилерден гөрі заңсыз такси қызметімен айналысатындардың саны басымдау. Заңды жолаушы тасымалдаушы жүргізушілердің қабырғаларына шымбайдай бататыны да осы. Тұрғындарға қызмет көрсететін жеке такси қызметіне тосқауыл қойып, оны заңдастыру қажет дейді олар. Ал дөңгелек үстелде көтерген тағы таудай мәселенің бірі жан-жаққа қатынайтын таксилерге жер телімін бөліп автотұрақ жасау. В частности, вот, председателям гильдии был поднят вопрос о том, что они просят как бы вмешаться государство, чтобы были как бы построены стоянки государственные, где субъекты вот, предпринимательства в сфере частных извозок, перевозок могли останавливаться, то есть не было так стихийно, и узаконить, и как бы, чтобы предприниматели, которые занимают частную выпуск, были зарегистрированы. Жыл басынан бері мемлекеттік орган қызметкерлері шағын және орта бизнесін дөңгелеткен кәсіпкерлерді тексеруін шектеген болатын. Алайда әр жүргізушінің салық төлемі жоғарылатуға осы заңсыз таксилер кетерге. Ал прокуратураның басты мақсаты заңсыз жолаушы тасымалдаушылардың жұмысын оңтайластыру. Также мы со своей стороны разъяснили порядок, вообще какая порядок проведения проверок, какие проверки решены, какие запросы бывают. В частности, вот поступает очень много вопросов и обращений от предпринимателей, когда правоохранительные органы обращаются. То есть тут четко закон о частном предпринимательстве регламентирует порядок обращения. Вся информация, которая составляет коммерческую или иную охраняемую законом тайну, направленная субъект частного предпринимательства, должна быть также и также государственные органы должна быть санкционирована прокурором. Осылайша автотұрақ мәселесімен заңсыз таксистердің жұмысы оңтайландыру жоспарлануда. Ал бұл проблеманың шешімі табылса, тек темір тұлпарлар арқылы нәпақасын тауып отырған адамның ғана емес, қараша халыққа да үлкен көмек болар еді. Гүлназия Мирханқызы, Қайрат Рашитов, Гаухар Абдрахманова, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жаңалықтарымызды одан әрі жалғастырамыз. Президенттің кәсіпкерлікті қолдау тапсырмасы бойынша мемлекеттік бағдарлама аясында Жаңа Өзен ауылында мейрамхана ашылды. Жаңа нысан ауыл шаруашылығын қаржылай қолдау қорының көмегімен жүзеге асып, халықтың ұсынысы бойынша жастардың мәдени әрі көпшіліктің көңіл көтеретін орталығына айналмақ. Халық бұрын Жаңа Өзен ауылында мейрамхана болмағандықтан қуаныш қызығын атап өтуге қалаға сабылатын болған еді. Бұдан өзге мұндағы мәдениет үйінің төбесі де өрттен кейін жарамсыз күйге айналған. Мейрамхана енді мәдени орталық ретінде ашылып, және жұмыссыз жастарды жұмыспен қамту мақсатында ауыл әкімінің және ауыл шаруашылығын қолдау қорының демеушілігімен бой көтерді. Көпшіліктің думан орталығы енді халыққа қызмет көрсетпек. Бұл ауылда ешқай жерде кафе деген сияқты, тойхана деген сияқты жоқ. Халықтың сұрауы бойынша мына халықтың қорын ойлап, ауыл шаруашылық қорын арқасында мына кәсіпкер ретінде қаржы алдық. Сол қаржы арқылы мына тойханамызды ашып, ауылымызды көркейтуге тырысып жатырмыз. Осыдан ары қарай тоқтамаймыз деп ойлаймыз. Енді ауылымыз көркейе берсін. Мыңнан асқан шаңырағы бар Жаңаөзен ауылының халқы бар жұмысын қалаға барып бітіреді. Осындай олқылықтардың алдын алып, жергілікті елді мекендерді өркениетке жеткізу мақсатында қажетті жұмыстар жасалуда. Ағымдағы жылы облыс қазынасынан қаржы бөлініп, мәдениет үйіне күрделі жөндеу жүргізілмек. Кәсіпкерлікті қолдау бойынша халықтың өз күшімен көлік жөндеу орталығы монша салынуда. Ал мейрамхананың ашылуы бұл жақтағы жұмыссыздардың санын азайтуға ықпал жасамақ. Біздің жастарға да қандай мәдени орталығы деуге де болады. Жаңадан осында жұмыс сіздерге, біздің халыққа
жұмыс орны ашылып атыр. 15-16 адам алғашқа қазір жұмысқа орналасып атыр. Алғаштан ары қарай енді 20-25 адамға дейін барады дейді. Биыл жұмыспен қамту бағдарламасы бойынша Қарағанды облысының ауыл шаруашылығын қолдау қорына 746 миллион теңге бөлінген. Ол қаржы ауылдық елді мекендерде кәсіп ашып, халықты жұмыспен қамтуға жұмсалып, жартысы игерілген. Ал қалған қаражат әр ауданға белгіленген меже бойынша беріліп, бағдарлама аясында жүзеге аспақ. Тойханы, ресторан, яғни Жаңа өзен ауылында бұрын мейрамхана болмаған. Жергілікті әкімшіліктің ұсынысы бойынша және кәсіпкердің бизнес бағдарламасын қарап, біз несие бердік. Енді міне халық игілігін көрмек. Берекені көктен тілеме, бірлігі мол көптен тіле деген аталы сөзді әрбір азамат ескеріп, өз еліне, өз ауылына қызмет етсе, осындай игі шаралар әр ауылда көрініс таппақ дейді ауыл әкімі. Жаңабек Наров, Айдын Жақан, Гүлнұр Абдрахманова, 1-ші Қараған телеарнасы. Ал салют лагері келушілерге есігін салтанатты түрде ашты. Демалып жатқан балаларға қалалық білім бөлімінің бастығы Дулат Жекебаев тілегін білдірсе, белгілі әнші Марат Бекішев әннен шашу шашты. Тағы да жаңадан хауздың салынып жатқаны аталып өтілді. Салют ойын саулық отауы биыл 3-ші жыл қатарынан оқушыларды қабылдап демалыстарын ұйымдастыруда. Жазғы мезгілде демалыс орны 5 ауысым бойынша жұмыс істеп, 2000-ға жуық мектеп оқушыларын қабылдайды. Айта кетерлігі бір баланың өзіне салют лагерінің жетекшілігі 30 мың теңгедей қаражат жұмсайды екен. Біздің Қарағанды қаласының істеп жатқан істерінің далаға кетпей жатқанын осыдан көруге болады. Себебі 3 жыл бұрын алған біз мына жерді кейінгі жылдары жұмыс істемегендіктен кішкене қаралмағандықтан жағдайы нашарлаған, соған қалалық бюджеттен ақша бөлініп, қаржы бөлініп, сонымен қатар бүкіл қаланың ұстаздар қауымы барлығымыз бірнеше рет автобуспен келіп, осы жерде бірнеше сенбіліктер өткізіп, мінекей бүгінгі таңда 3-ші жыл жұмыс істеп жатырмыз. 1-ші ауысымда 200-ден астам бала 8 жасаққа бөлініп демалыстарын өткізуде. Бұл лагерде оқушылар демалумен қатар өнермен айналысып, спортпен шұғылданады. Тіпті түрлі сайыстар да өткізіледі. Мәселен, бүгін суретшілердің арасында ұйымдастырылған конкурстың жеңімпаздары анықталды. Солардың бірі Дариға Ашкенова құстардың, аңдардың бейнесін өз қолымен жасауды ұнатады. Мен нөмірі 1-ші мектептің өнер мектебінен келдім. Осы лагерь салютқа мен сол жерде тұмарды, матадан құстарды істедік. Кофе суретін салдық. Салют ойын саулық лагерінің ашылу салтанатында әрбір жасақ өз ұжымдарын таныстырып, өнерлерін көрсетті. Сонымен бірге аймағымызға танымал Марат Бекішев, Айда Жанзақова сияқты әншілер балғындарға көтеріңкі көңіл күй сыйлады. Талғат Қалиұлы, Айдын Жақан, Ерін Жомарт, 1-ші Қараған телеарнасы. 1-ші Қарағанды телеарнасының тілшілері дайындаған жаңалықтардың реті осындай болды. Егер де қандай да бір қызықты да маңызды ақпараттарыңыз болатын болса, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалды ұмытпаңыздар. Мен өздеріңізмен қоштасамын, амандықта жүздескенше ағай.